Ұлыбританияда электронды темекі туралы заң талаптары күшейтіледі. Өйткені балалар арасында вейп шегетіндердің қатары күн санап артып отыр. Лондондағы тілшіміз Марина Бекенова толығырақ айтсын. Рейчел Хоуэйдің қызы 17 жасында вейпингтің құрбаны болған. Электронды темекін үздіксіз шеккен бойжеткеннің алдымен қос өкпесі сыр беріп, кейін жүрегі тоқтап қалған. Қызымның бұл жалғанда жоқтығына әлі сене алмаймын. Вейптен сақ болуға шақырамын. Жастардан бөлек балаларда вейпингтің зардабын шегіп жатыр. Соңғы жылы ауруханаға түскен 40 баланың 15-і 10 жасқа әлі толмаған. Электронды темекілер балаларды аурухананың интенсивті терапия бөлімінен бірақ шығаруы мүмкін. Өкпеден қан кету сияқты жағдайлар өте қауіпті. Вейп сататын дүкендердің өнімдері көбіне бесіктен белі шықпағандарға бағытталған, дейді биліктегілер. Ересектерге емес, балаларға арнап шығарылғанын байқадық. Өйткені дәмі, қоспалары, жарнамалау жолдары жас жеткіншектерді тарту үшін жасалған. Жаңа өзгерістерге сәйкес 18 жасқа толмағандарға никотинсіз вейптер сатуға тыйым салынбақ. Заңнан аттағандарға салынатын айыппұл көлемі 10 есе артады. Мектептерде жасөспірімдерді полицияның қадағалауы күшейеді. Марина Бекенова, Қазақстан ұлттық арнасы, Ұлыбритания.